Сәлем, достар! Қырық сұрақ бүгін бізде қонақта Азамат Тұрсынбай. Сен блогерде өзіңді айта аласың ба? Нен-нен, талант неге? Қайрат Нұртас карточкаңа салып жіберді ме? Банк карточкаңа салып жіберді. Топ 3 блогер кім? Қадырбаев. И сен не? Атак дейтіндей не? Атакта тұрасың ба? Топ 3 әйел адамы. Сонымен 40 сұрақта эксклюзив. Азамат Тұрсынбай гифтан блогерлер неше табатынын айтады. Айзам бәрі, короче. Сәлем, достар! 40 сұрақ бүгін бізде қонақта Азамат Тұрсынбай. Йоу! Аза, күн қалай басталды? Күн жаңа ғана басталды, тұрадан. Ренжімеңіз ұйықтап болғаныма. Мен де сұрақтарға дұрыс жауап бермей атсам, айтады ғой, анау ішіп алған адамнан ұйқысы дұрыс қанбаған адам өте қатерлі. Уже басталды ма? Уже ойым айтып тұр ғой. Өздеріңіз қалайсыздар? Жақсы. Біздің оқырмандар сені сұрады. Иә. Азамат қашан келеді деп. Ой, жандарым, рахмет. Алматыға қашан келдің? Алматыға осы 5 ай болды. Енді жарты жыл болды шығар бұйырса. 5 айдай болып қалды, 4-5 айдай. Командам бар. Жаңадан үйге көшіп келдік. Мен келем дедім, балдар уже жаңадан үй іздеді. Значит, қатарымыз көбейін деп жатыр. Өзім ғанимен бірге келдім. Сосын қызым бар қасымда. Туған. Жас жүріп жатқан. Сөйтіп осы как будто командасын құрып балдармен. Как будто деген не мағына береді? Как будто енді. Как будто команда сияқты, как будто рэперлер сияқты, как будто сериал түсіріп жатқандар ұқсап, типа. Как будто мықтылар ұқсап деген сияқты енді. Өте креативный ат болды енді. Білмеймін енді. Кім ойлап тапты? Как будто ортада балдар әр нәрсені айтып. Қазір неше адамсыңдар командада? Қазір 8 адам бар. 8 адам бар командада. Айтайын ба? Жәнші. Медет бар, Медетжан деген инстаграмы, одан кейін Оразбаев, Айсик деген бауырым, Мапух бар, Нихауар бар, Қалжан деген бауырым бар, Манас деген бауырым бар, Кани бар, мен бармын. Осы 8 жігіт. Бірге жұмыс жасап жүрсіз. Жігіттердің төресі болып жүр десің. Азамат, Алматыға келгендегі басты мақсат қандай? Алматыға келгендегі менің басты мақсатым осы кино саласына қарай жақындау. Өзіміз кино түсіру болмаса, бір кісінің киносына кіріп, ілігіп кету. Извини. Әйтеуір осы шығармашылықтың айналасында жүру болды, даму болды өз-өзімді. Алматыға келсең шыңдаласың дейді ғой енді. Алматыға келіп, мен осы командамды тауып шыңдалып жатырмын осы кезде. Сосын достарым арқасында әйтеуір қателігімізді түсініп жатырмын көптеген. Алматыны үш сөзбен сипаттап берші. Алматыны үш сөзбен қатыгез, жанашыр. Бір-біріне қасайын. Жақ, кейде сондай енді. Ол жалқау адамға қатыгез өп келеді Алматы. Ал сем деген адамға өте жанашыр қала. Сосын Голливуд көп Алматы. Жаңа киноға түсу деп келдің. Осы интервьюға дайындалған кезде сенің инстаграмыңа кірсем. Сол бір кезде мен сені қателеспесем бір 200 мың даже одан да аз оқырман бар кезінен танимын. Қазір де аз болады. Хочу в кино деп тұр. Иә, хочу в кино, иә. Хочу в кино деп тұр. Кәдімгі сөйтіп киноға түсемін деп арманда келдің бе? Әлде инстаграм саласын дамытамын деп келдің бе? Жоқ, инстаграм менің киноға кетуіме көпір деп түсіндірейін. Түсінікті шығар. Инстаграм просто көпір менің кино бағытына кетуіме. Сол. Отбасың жайлы? Отбасыма келсек, менің ата-анам аман, шүкір, сау. Екі бауырым бар, біреу қарындасым, одан кейін кіші інім бар, өзіме ұқсайтын. Анам мұғалім, қарапайым қазақ мектебі бар Қызылордада. Ал әкем менің органда жұмыс істеген, яғни полиция қызметкері болған. Сол екі саланың адамынан осындай тәрбие алып, осындай бала шықты сонымен. Екеуінің махаббатының арқасында. Әкенің көзқарасы қалай осындай салада жүргеніңе? Менің әкемнің көзқарасы, мен кішкентай кезімнен бері спортқа беретін тұғын, кішкентай кезімнен мені осы өнерге баулайтын тұғын, осы баламнан бірдеңе шықса екен. Өткен әкемнің өзі менің жасымда типа ауылда мен сияқты болған, билеген, енді жаңағыдай ол кезде ортаның гүлі. Иә, ортаның гүлі, брейк билеген, там асаба болған деген сияқты. Сол содан енді алмадан асып қалайды, алма ағашынан асып түсе алмайды ма? Иә, алыс құламайды. Алыс құламайды. Сол анашым, ананың орнын бөлек қой, басқаша өсіреді аналар деген. Отбасың Қызылордада ма қазір? Қызылордада отбасым. Бұйырса Алматыға алып келіп жүр.
бұйырса, Құдай қаласа. Мамаға уәде берейін, келесі жаңа жылда бұйырса, жаңа үйде қарсы аламыз деп. Мен осы Алматыдан жақында жер алдым. Біз соттық, Алмин рахмет. Соған жәрдемдеп, бірінші туалет сақ қойдым, енді бірдеңе сақ қою керек шығар деп. Адамын келтіріп. Құдай қаласа көреміз енді бұйырса. Бұйырғаны болады. Балалық шағым қалай өтті? Несімен есте қалды? Балалық шақ менде өте қызықты болды. Ну, 90-шы жылдағы балалық шақ менде де болды. Менде Sega ойнадым, менде асық ойнадым, фишка деген бәле, сосын Громовый деген ойын бар ғой, кино сериалда. Иә, иә. Одан кейін балалық шақ өте жақсы болды негізі. Бірақ көбісі кемсіте беретін тұғын мені. Андай деп жылатты. Жоқ, андай деді, типа арықтығыма көбісі сезін тұғын. Типа. Салмағың неше килограмм қазір? Мен салмағым қазір 61. 60 шығар. Бала кезінде одан арық па едің? Бала кезінде бұдан да арықтығым. Мен қайта бұл семіргенім ғой, братан. Бұл семістірім ғой қайта. Балалар толып кетсін дейді ғой маған қазір. Жоқ, бірақ кезінде шынымен де арық болдым өте. Мені инопланетян дейтін тұғын, мені спичка дейтін тұғын, скелет дейтін тұғын, тырық дейтін тұғын, ей, мынау дейтін тұғын. Сондай, сондай неше түрлі атым болды. Мен төбелесемін десем, сен ба, брат, қойшы, тасашы. Сонан демалшы, тамақ жетірсе, братан, мен ақша деп. Мектепте нешінші атаман болдың? Мектепте бізде атаман болдым өзі. Мен бірінші, екінші, төртінші класымен екінші атаман болдым да. Қай мектепте оқыдың? Номері 12-ші Ильяс Қабылов деген мектепте білімнен сусындатқам. Сол жақтан әліппені таныдым. Сол мектебім мен. Мектебім менің. Араласасың ба класстастарыңмен? Класстастарыммен шыны керек қазір қатты араласпаймыз. Ну, бар, бір класстасым бар, Нұртай деген класстасым бар. Әйтеуір хабарласып неғылып тұрамыз. Менің осы блогерлік салама да септігін тигізген сол жігіт класстасым негізінде. Жақсы, блогерлік сала қалай басталды? Блогерлік сала... Сен блогерде өзімді айта аласың ба? Мен блогерді өзімді негізі блогерлікке келе жатып негізі деп ән шықсашы, блогерлік деген жақсы екен деп. Жоқ, негізі мен КВН-шік болдыңыз ба, аға? Иә. Бізде КВН-де жүрген кезде блог, вайнсер, вайн деген хит болды кезде. Блогер дегеннен қазір блогер дейді көбісін. Өмірін сүретін жігіттер де, қыздар да. КВН-де жүргеннен кейін ойын бізде білесіз ғой, 2 айдан кейін болады, 6 айдан кейін болады. Ішіндегі нелер сыймайды да энергия. Арақашықтық алыс, иә, ойындар. Арақашықтық алыс. Энергияны сыйдырту керек, жассың, денеңде энергия бар. Шығару керек болады бұл жерге, сөйтіп секаны көріп қалдым ғой, короче. Не Инстаграмда айырыватыр екенше. Мен басында көріп жүрдім, сосын кейін жігіттерге айттым, неге осындай түсірмейміз? Бұл да кішігірім жайдарман ғой. Бұл да кішігірім кино түсірсең. Бірақ ол кезде бір бизнес болып кетеді жаңағыдай деп ойлаған жоқпын. Ақша табамын деп ойлаған жоқсың? Ақша табамын деп ойламайсың ғой ол кезде. Ол кезде әйтеуір халық күлсе, подписчигің жиналса деген сияқты темалар болды. Бер жағын ойладым енді, ар жағын көрмедік ше. Былай ақша табуға болады екен ғой деген сияқты темалар. Сөйтіп бізде КВН-де вайнер болсаң күлетін тұғын. Не аласыңшы? КВН-ді қатырып алсай деген сияқты әңгіме айтылатын тұғын. Но бірақ ол басында ғой енді, қазір мен өзі 3 жыл болды айналысқаныма, үш жыл бұрын сондай әңгімелер айтылатын тұғын. Қазір уже қазір КВН-шіктердің өзі қазір жаймен осы салаға келді көбісі. Осы салада именно КВН-шіктер жыртып жатыр негізі Инстаграмда. Жақсы көтеріліп жатыр. Сол Инстаграм мойындау керек негізі, өте шексіз. Қандай видеоң танымал болды ең бірінші? Ең бірінші танымал болған видеом менің өте қатты танымал болған мен Қайрат Нұртас ағамның. Қайрат Нұртасшы? Банк карточкасымен төлеуге бола ма дейтін. Сіздерге банк карточкасы арқылы төлеуге болады ма? Сол ағам конкурс ұйымдастырған болатын. Кезінде Сүйген қалам деген әні шыққан кезде сөйтіп жариялаған өзінің парақшасында, Инстаграмда көк значогы бар, андай галочкасы бар. Галочкасы бар. Осындай менің осы әніме өзінің қаласы туралы керемет видео түсірген осындай бір жастарыма, болмаса бір кісіге осындай сыйақым бар ақшалай деген сияқты. Давай түсіріп көрейік, ақша артық етпейді.
Бағымыз сынап көреміз. Былайша айтқанда сен біреудің конкурсына қатыстың. Иә, Қайрат ағамның конкурсына қатыстым да, содан бірінші орын жеңіп алдым. Сөйтіп неше теңге ұттым? Так, қанша ұттым мен өзі? 500 теңге ұттым ғой. Қайрат ұрттас карточкаңа салып жіберді ме? Банк карточкаңа салып жіберді. Өзі салды ма? Өзінің атынан келді ма? Жоқ, біз біттік. Қайрат Тағаның менеджер бізге хабарласты. Қайрат Тағамен сөйлесе алмадық. Енді сөйлесе шығармыз. Мен әлі сөйлесім келеді сол кісімен серіозі. Қайрат Таға егер де көріп тұрсаңыз. Короче, сол кезде менеджер бізге звондап хабарласты. Құтты болсын. Менеджер де қызылордалық екен, Мира деген әпкеміз. Құтты болсын, зиомаларым сендер жеңіпсіңдер ғой, бірдеңе. Молодец, молодцы, огурцы қалғандары деп сөйтіп бірдеңелер ретте жүр. Сонымен Хорошо дедік та, не қыламыз дедік та, давай Қайрат ағамыз аудармай қойсын, біз Қайрат ағамыздың қолынан алайық дедік қой ақшаны. Қолынан алайық та. Сол кезде прикинь, біз бірінші орын алған кезде Қызылордада барлығы білді та, кім жеңіп алыпты? Қызылордалық бір жігіт жеңіп алыпты. Қойшы, кім деген аты? Аты осындай, көрейік деп сөйтіп тіркеліп, бір күннің ішінде 10,000 адам тіркелді ғой. Менде 2300 адам бар тұғын. Сол кезде Инстаграмда мен үшін көп тұғын, реклама болып жүрген сол кезде. 2300 адаммен реклама жасадым ба? 2300 адаммен реклама істеген сол кезде. Крылышки рекламасы деген. Көрдім. Айтпақшы, корейский стиль, японский корейский стиль де, аниме стилінде. Ғани бар қасында. Походу, да, сондай. Мұрт салып алған. А, иә, не жеп жатсың, бергені? Чикен ба. А, реклама көрсеткен. Не жеп жатсың, бергені? Чикен ба, фабасаке. Орын алысқан қай жерде? Сөйтіп 500 мың теңге алдыңдар. 500 мың теңге алдық, бірақ Қайрат ағамыз Мальдив аралдарына демалуға кеткен екен. Сонымен қалып қойдық, сонымен анасына барайық дедік, анасы да басқа шетелге шығып кеткен, сонымен Мира әпкеміз күтіп алды бізді. Сөйтіп, ей, жемаларым KFC жек көрдіңдер ма деді, жоқ, KFC деген не ол дедік, сосын жүр көрсетен деді, KFC де көрсетті, бірақ жегізіздерге жоқ. KFC жедік, и сонымен қолымызға бейт, 500 мың теңгені бейт, ақшаның андай парақты арасын салды да. 5 мың теңгесін артық берді, сол кезде санадық ше. 500 5 мың теңге беріп жіберген ғой. Біз сорлы сол андай ғой. Біз деген 5 мың теңгесін беріп жіберіпті ғой артық. Апарып берейік. Құрсын. Енді байқамай қосылып кеткен шығар, может, асық санаған шығар. Адамгершілікке салып бізді кейін. Сен біз деп жатсың, неше адам болдыңдар отқанда? Иә, біз деп отыр. Неше адамсыңдар? Мен ол кезде басында менде команда болды. Командаға қалай 4 жігіт болдық. Қасымда Ғани деген жігіт бар, әлі келе. Типичный Ғани. Типичный Ғани. Әлі қасымда сол жігіт өте адал, өте сондай ақ көңіл, тәртіпсіз жігіт. Тәртіпсіз. Десең ойнап айтам. Сол жігіт бар, сосын тағы бір жаңа классасым бар, Нұртай деген. Мен Сейтжан деген бауырым бар, менің ауылдасым. Осы 4 жігіт бастап жүрдік та, кейін жігіттер жан жаққа тарап кетті. Қайрат Нұртастың конкурсынан кейін ыдырады ғой. 500 теңге бөлем алдыңдар ма? Жоқ. Ондай емес. 500 теңге бәріміз кайфовать еттік Алматыда. Кайфовать еткенде көп бургер жедік, кола іштік, сағыз шайнадық. Десек. Сол енді ол жігіттердің біреуі ауылда жұмыстары болды, ауылдан шыға алмай қалды. Бір жігітім өзінің саласы бар, жаңа видеокамера түсіріп оператор жігіт қой. Камерасы ары кетті. Ғани екеуміз сол бит келе жатырмыз әлі бірге. Өзі менің парақшамның аты Ego болған тұғын, кейін өзім атыма аударып алдым. Заң жүзінде. Жақсы, сенің блогерлік салаға келуіңе, осы жетістікке жетуіңе Қайрат Нұртастың бір септігі бар екен ғой? Иә, Қайрат ағам өте үлкен септігі бар. Осын атамның септігі бар ғой. Осын бір Алланың септігі бар. Серьезно? Қазір Инстаграмда неше оқырманың бар? Менде қазір Инстаграмда 777 мың оқырман бар, прикинь. Мен сені бұрыннан көремін, сенің де бұрыннан көретін оқырмандарың болса, менімен келісетін шығар. Сен бастағанда әзіл жағынан, түсіру жағынан, әзілді халыққа жеткізу жағынан өте жақсы блогер едің, вайнер едің. Сөйтіп Алматыға келгеннен кейін барлығының дерті шығар, гиф басталды. Одан кейін қалай басталды? Неге түсіндіріп бере аласың ба? Неге блогерлар бір уақытта бәрі гиф қойып кетеді. Мен оны жамандап тұрған жоқпын. Енді мысалы, ақша ма? Енді
айттым ғой бағана Алматыны үш сипаттадым, үш түрлі сөзбен. Қатыгез дегенді айттым, жанашыр дегенді айттым. Енді мынандай ғой. Мысалы, мен кезінде вайн түсіріп жүрдім ғой енді. Мен гифке өтуге қатты ұялатын тұғым негізі. Сен екеуміз кездескенде сен маған айтқан болатын, есіңде ме? Екеуміз кездестік қой, сен Алматыға ең алғаш рет келгенде. Мен сені осы машинамен күтіп алғам. Рахмет аға. Сол кезде күтіп алғанда сен маған айттың, ереке жоқ, қазір гиф керек емес, мүмкін мүлдем жасамаймын дедің. Ал жасағанда мен сені сөккен жоқпын, бірақ түсінем, Алматыға келгеннен кейін пәтердің ақшасын төлеу керек, ананы төлеу керек, мынаны төлеу керек, ақша керек, қызың бар деген секілді. Иә. Иә. Деп қақ қойсаң. Иә, деп. Короче, ондай ғой. Мен вайнды сол кезден бастап түсіріп келе жатырмын, и вайнды бүгін де түсіремін, қазір түсіремін, и мен түсіре беремін вайнды. Өйткені маған вайн ұнайды, өйткені вайн жақсы ғой. Әйтеуір ойында тұрған нәрсені бір минутқа сыйдырып тастасаң да халыққа бүйтіп ұсынасың, халық бағалайды, болмаса қатеңді айтады. Ал кейбір блогерлер бар, анау вайн нелерін тастап кетеді да бірыңғай гифке өтіп кететін блогерлер. Ал мен екі жақты да бірдей алып жүргім келеді, бірақ мен гифті ондай көп істемеймін негізі. Ондай көп істеп бүйтіп қонықпаймын, но бірақ әйтеуір квартирамның әйтеуір өйтіп бүйтіп жаңағы кредит деген сияқты темалардың ақшасын шығарып аламын да реклама істеп жүре беремін өзімнің майда шүйде. Сол былай негізі отыз жақсы ғой, ондай қатты бір арамда емес харамда емес, әйтеуір әділ түрде ойнататын блогер болса, егер әділ түрде ойнататын блогерлер болса, ол жақсы отыз. Ал алда ойнатып там анау мынау қылатын блогерлер болса, ол өте жаман. Осы уақытқа дейін барлық конкурстарың әділ өтті ма? Иә, әділ өтті. Мен кейде бір нәрселер болып қалады, соған мен жаман ішім не қылып қалады, ондай өзімді бір тіл сезініп қаламын. Мысалы почтаға подаркіні жібересің, үйдің егесі алмай қалғанша почтаға бармаған да сыйлықтарды алуға, почта бізге обратно жібереді да, и біз сол үйге хабарласамыз, сіздер өтірік, олар хабарласады бізге, сіздер өтіріксіздер, анау мынау, біз жібердік қой сіздің үйіңізге, сіздер алмапсыздар деген сияқты, сондай бір келеңсіз жағдайлар болып қалады басымызда. Сонымен өзімізді бір түрлі сезініп қаламыз, әділетсіз бір андай не ұқсап ақшаны өздерің алып жатқан, өзіміз қалтамызға басып қалған ұқсап. Негізі гифтен шынымен ақша түседі ғой, гифтен ақша түсетін боласың істейді ғой жұрт деген. Мен басында жаман қорқатын тұғым, кейін жәймен үйреніп кетеді екенсің ғой, жәймен жәймен андай. Бірінші рет қорықтың ба? Біріншісінде ұйымдастырған кезде қатты стресс болдым. Мен пайда көрген жоқпын ғой біріншісінде, өйткенде менің аудиториям гифке дайын болған жоқтығым басында. Өте қатты минусқа кірдім, қиын болды шынымен. Бірақ қазіргі гифтардан плюс тасың. Негізі бір гифтан неше түседі былай? Мысалы егер сен 5000-6000, мен аша беремін ба, секретті мына өйтіп не қылмаймын. Сонымен 40 сұрақта эксклюзив. Азамат Тұрсынбай гифтан блогерлер неше табатынын айтады. Айтамын бәрін, короче. Кім бар ғой? Жоқ, негізі мысалы 5-6 мың гарантоқ. 5-6 мыңға примерно мен 170-200 мың теңге, болмаса бір 150 мың теңгедей пайда көрем. Ең кемін де мен 86 мың теңге көрген. Енді қазір уже опытный болған сайын уже ақшаң жәмендеп көбейді, өйткені сен аудиторияң үйренеді деген сияқты. 5-6 мыңға мысалы мен 160-150 сондай алатын болсам, пайда көретін болсам, 10 мың гарантия бар мысалы. 10 мың гарантияға мысалы 200-300 мың көлемінде ақша. Не құрлым гарантия көп бересің, сол құрлым ақша көбірек түседі. Табыс көбірек түседі. Енді ол өзіңе байланысты ғой, енді өзіңнің жүргізуіңе, аудиторияңды сені түсінуіңде, сен аудиторияңды түсінуіңе байланысты. Соған байланысты өтеді негізі гиф. Сені сыйласа аудиторияң, сенің гифің жақсы өтеді ғой. Сен активный болсаң, сен еңбектенсең, сен зерттенсең, халық сенің оқырмандарың сені жақсы көріп, сенен сыйлық алғысы келеді, сөйтіп осы ұтыстарға қатысады. Азамат, командаларыңмен YouTube-қа Сыныптас деген сериал шығардыңдар. Иә, шығардық, түсірдік. Қалай болды, кімнің идеясы? Бізде команда болып идеяны не қылдық, ортаға салып, біз сериал түсірейік деген сияқты тема басталды. Команда болғаннан кейін енді команданы білдірту керек қой. Біз команда құрылдық, осындай дүние істей аламыз деген сияқты ықылық тип болды. Не жүрмеңіздерге, ықылық тип болды жаман атты. Сөйтіп біз бірінші сериясын түсіріп көрдік. Бірінші сериясын түсіргеннен кейін біз ойлаған жоқпыз, атып кетеді деп ше. Атып кетеді мына сериал, біз бұл сериалды жалғастырамыз деген ой мүлдем болған жоқ. Сөйтіп кейін YouTube-қа салып қойдық. Сөйтіп комментарий директен жазып жатыр да, кәріс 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 кәріс.
Кума нормально да хо. Касан шат келесиздер ал анама. Унаган шардык шамал гана адам унаган шар дедик. Бирок эртесе караса уже 1 миллион асып кеткенше. В шокесин го, мындай көрмөгөнсүн го. Сен жалгастырык дедик. Азыр биринчи серия 3 миллиондо 300 миң болсун деп отур. Иә, экинчи серияда миллионго жакындаган, үчүнчү серияда. Бирок аралары өтө алыс. Тымызак я, он мойндойбуз, өткөнү биз бул сериалды өзүбүздүн каражатка түшүрүп жатırбыз биринчиден. Экинчиден болсо, кыс мезгили кадимгидей асерин берип жатır, кей асерин. Биздин түшүрүлүмгө андай кедерги болуп отур. Шыны керек. Өткөнү бизге көйлөккөн жүрү керек болот. Куртка кийип сериал сүрсөң ол болмайт да, атмосферный болмай калат. Атмосферный болмай калат. Бир серияга неч теңге кетет? Бир серияга бизге көмөккө келген жигиттердин барып кайтуу бар, кийбир жигиттер сосын одан кийин барып булар ол кисилердин массовкалар дейди го, анда. Массовкалардын обеди бар деген сыякта, обед бар, съёмка бар, мектеп бар, одан кийин реквизиттер бар деген сыякта. Айтайын ба канча кеткен? Иә. 600-700 мындай кетти го, бир серияга. Бир серияга. Калган сериянын баарлыгы солай кетти ме? Калган сериянын баарлыгына иә, примерно сондай кетти. Біз зург жағына бірінші серияда ондай қатты дұрыс болған жоқ, сондықтан біз екінші мен үшінші серияға зурка режиссер жалдауға тура келді. Сөйтіп дыбыс жағын реттедік, жәймен шығын көбейіп отыр. YouTube канал ортақ па? YouTube канал команданың YouTube-ы, ол менікі деп ешкім айта алмайды, ол біздікі негізі команданыңкі. Сол? Ары қарай жалғасы бола ма? Сынтасың ба? Иә, бұйырса біз мектеп бітіргенше түсіреміз, Құдай қаласа. Даже біз университетке түсіп кетем дегенше сол оқушылар университетке түсіп қанат қағам дегенше сурет шығамыз, бұйырса көреміз. Одан бөлек те бірге проектілерді дайындаймыз, Құдай қаласа. Кешірім сұраймыз көрермендерден, өйткені біз барлығын өзіміз істеп жатқаннан кейін осындай бір арасы ұзақ болып кетіп жатыр. Бұйырса тездетіп шығарғымыз ақ келеді біздің де. Бұйырса біз бірақ бір түсірген кезде біз уәде береміз. 4-ші, 5-ші, 6-шы серияны бірден сүртіп тастап, арасына бір апта салып, YouTube-қа салатын боламыз. Сол, рахмет, поддержка берген жандарға, көрермендерге өте қуаныштымыз. Бұндай болады деп ойлаған жоқпыз. Жалғастырамыз енді. Сол. Сценарийді кім жазады? Сценарийді біздің команда жазады, өзіміз жазамыз. Идея кімдікі негізі? Болды ғой, бір адамнан шықты ғой, сыныптас түсірейік деп. Иә, идея менікі негізі. Сыныптас түсірейік деген. Иә, идея автор менікі, негізінде менікі. Қатты білгіңіз келсе. Көрермендерді мен де білгім келеді, кім екен. Негізі менікі, осындай түсі қалай болады жігіттер деп жігіттерді қызықтырдым. Полный сценарийін айтқан жоқ мұл кезде. Давайте мектеп туралы түсірейік, 91 деген, 190 деген. 190, тағы бір 190. 190, тағы бір 90 деген сериалдар бар ғой, оны түсіріп не істейміз деді. Давай ішін төбелес қолсайық. Төбелесейік, давай. Қырлақ кәні. Аямақ бүріңіз. Деп сөйтіп сериал шықты. Сөйттік. Шамалы 109 қостық сыныптасқа. Негізімен баяғыдан Байбек жақсы көретін тұғым. Бір Байбектің жандарында бір деңгейлер түсірсем екен деген арман. Айттым ғой кино, я хочу в кино деп. Енді бір сериалдарда төбелес болса, ол менің қатысым бар деген сөз. Бұйырса тағы сериалдар шығады. Жақсы. Бір серия неше күн сүресің? Қалған жігіттерді айта кетейін. Ол жігіттердің біреуі мысалы диалогтар жазады, командный работа болғаннан кейін. Жақсы, бит бөліп бере аласың ба? Мына жігіт мынаны істейді, мына жігіт мынаны істейді. Өйткені, медет біздің айтып отқанымызбен, біздің ойлап отқанымызбен өзінің ойын барлығын жинап ноутбукке түсіріп отырады. Как сценарист. Сценарист. Сценарист болады ғой, ол несі? Міндетті сценарист болады, ноутбукке түсіреді, өзінің ойын мына жер қате, қысқа алып тастау керек деген сияқты тазартып отырады. Бізде Манас диалог құрастыра алады, мысалы мына жақта апай мен бір оқушы басталып жатады әңгімесі, не әңгіме айтып жатады. Манас сондай бір жақсы. Мен андай нелеріне жақсымын, короче осындай кезде мына жақты түсіріп жатқан кезде режиссура жағынан білесімді болсам әзілені барлығы әзіл қосады. Ал ғанилар мен ғани мен ғанилар көп сияқты ғой, ғани қалжан жігіттер, олар біздің массовкалардың жиналуына и операторлар мен солардың жұмысының дұрыс болуын қадағалайды. Бізде мапох массовкаларды басқарады, обед деген сияқты тема, команда сөмкін кезіндегі тамақтарды жаңағы шайларын беріп сөйтіп дайындап жүреді. Ал Айсик бауырым ол ештеңе істемейді десек ойнап айтамын. Айсик бауырым негізі мен
ол ше, мысалы мен сол адамның жұмыстан істей берем. Асик мен де жұмысым істей алады. Ошым командная работа, мен бөліп жарамай негізі бар. Просто сіз бөліп бейтіп айт дегеннен кейін сөйтіп айтып отырмын. Жақсы, сәттілік тек қана сендерге. Рахмет. Мен жалғасын көрейік. Эгоист емеспін. Мен деген сөз көп айтып кеткен жоқпын ба? Жоқ. Аза, сен үшін топ 3 блогер кім? Мен үшін топ 3 блогер өзіміздің құрдасымыз Қадырбаевты мен осы топ 3 блогерге жатқызам. Неге? Өткен ол гифке өзінің парақшасын қоспаған біріншіден. Жақынарда гиф жасап жатқан жоқ па? Жасап жатыр ма? Е, жақынарда Тойотасын ойнатты ғой. Топ 3 блогер жаңартылды мен де сөйлесек. Десек мен айтамын. Қадырбаев негізі жоқ гифте бәрсейді ғой қазір. Гифте сенбейтіндер бар енді. Ол не деген сияқты. Бірақ Қадырбаевты мен топ 1-ші блогер жатсам, өткен ол аудиториясы мен өте осылай ғой вообще несі деген. Өте жақсы. Одан кейін ол қайырымдылығы, қайырымдылықтар енді ол высшем уровне ше. Ең жоғары деңгейде аудиториясы айтады, давай қайырымдылық істейік. Осындай 15 миллион жинап тасайық, 30 миллион жинап тасайық. Жинап тасайды кәдімгі аудиториясы. Вот блогер сондай болу керек ше. Ол жыртылмайды артық. Ол еңбектенеді, ол зерттенеді Қадырбаев. Мен соны топ 1-ші блогерге жатқызам. 2-шіншілер кім? 2-ші блогерге мен Медет бауырым жатқызам. 2-ші топ. Мен неге? Мен неге Медет? Медет просто әзіл шығарады ғой, там не деген сияқты айма айтуымыз мүмкін. Но Қадырбаевпен салыстырмаңыздар. Ол Медеттің өзі бөлек, мен үшін ол бауыр, мен үшін ол бөлек тұлға. Оның бөлек келген несі бар, жолы бар осы салаға. Мен Медет неге топ 2-ге жатқызырам? Мен үшін ғой енді ол. Әркімге әртүрлі ғой. Медет өткені карантин кезінде бір ақ айда ма, үш ақ айда резко нәтиже беріп тастады. Кәдімгі біздің қатарымызға. Біз мысалы менде 500 мың оқырман болып жүрген кезде Медетте бір примерно 100 мың ба, 60 мыңдай оқырман болып жүрді да. И бір екі айда уже резко вайн түсірді, өткен зерттенді, күнде вайн салып тұрды ол жігіт. Өте қатты еңбекқор. Кәдімгідей еңбекқор деп Медетті айта аламын мен, Медет бауырымды. Сосын сол үшінші інінің жатқызамын. Өткені інінің нет ничего невозможного дейді ғой. Сонымен сөйтіп істеп жатыр. Көбісі енді неғылуы мүмкін, ол ақшаны қалай табады не деген сияқты. Нұрдәулет мен оны жақын танимын, жақсы сыйласамыз. Көбісі неғып жатады ғой енді, қалай байиды деген сияқты. Нұрдәулет ол талант братан, талант ол. Інінен талант. Неге? Ақшаны қалай істеу керектігін біледі ол жігіт. Ол жігіт қайырымдылық істеп жатыр қаншама. Үй салып беріп жатыр көптеген отбасыларға мысалы. Одан бөлек Москвада жүр қазір. Қазақстанның атын шығарғысы келеді мысалы. Талабы өте үлкен Нұрдәулеттің. Еңбегі бар, сериалда түсіріп жатыр. Нұрдәулет мен негізі үшеуін бірінші орын, екінші орын, үшінші орын деп бөліп тұрған жоқпын. Үшеуін, бірақ Қадырбаев мен үшін бірінші орында. Жақсы. Қадырбаев мен өте обожаю. Бірақ інінен де не қылу керек, өте мықты жігіт ол. Одан көп нәрсе шығады братан, көресіз ғой. Азамат, бір күнде ең көп неше теңге таптың? 1,5 миллион теңге таптым. Қанша? 1,5 миллион теңге. Сұрауға бола ма? Қалай? Сұрамай қойыңыз братан. Жоқ, братан, осы салада ғой. Осы салада тапқан ақшам. Жарнаманың ақшасы ма? Иә, контрактімен. Бізде мен Қызылордада бір контрактіге отырған кезде 4 компаниямен бірден отырдым да. И сол компаниялардың барлығының бір айда жұмысын аяқтап, осы ақшамды сол күні, сол отырған кезде сол тапқан болатын. Сол мен көп, біреулері одан да көп табатын шығар енді, бірақ ол 1,5 миллион теңгені қаққа құрттың не істедім дейді ғой. Командам болды ол кезде менде. Командаға бөліп бердім деген сияқты. Таза сайтын сол кезде қолыма таза 500 мың теңгені өзім алдым ғой. Қалғандары жаңағыдай съемкаға кетті, реквизитке кетті деген сияқты темалар. Балдарға бердім. Ақшаны көбі неге құртасың? Шынымды айтайын ба? Өзіме де ұнамайды ше. Мен енді андай емеспін, анау машина клубтарда ондайға мүлдем жоқпын ше. Кальянныйға отырайық деген әңгімелерге никак. Бірақ бір но бар менде, ол да клуб, компьютерный клубқа құртамын ғой мен. Братан, ойлашы, бір отырған кезде 10 мың теңге құрып түсемін. Яғни не жаңағы сушиняңды аласың, тамағыңды аласың.
компьютерде болсасың, мен кетет уақытта ақша да соғып жатыр. Мен көп блогерлардан естігем, Азамат CS:GO жақсы ойнайды деп. Я, CS:GO ойынын жақсы ойнаймын. Я. Я негізі. Кәдімгідей, кәдімгі үлкен жетістіктерге жетті, кәдімгі командада ойнады деп. Ну, ол енді шіле артық енді. Ну, как хобби ретінде. Хобби ретінде тек. Я, бірақ менде Қызылордада команда болды. Я, сондай бір деңгейлер естідім. Я, командам болды, бірақ олармен жетістікке жеткен жоқпыз, бірақ ол команда арқылы мен опыт жинадым көп. Сол, ондай бір тау қопаратындай бір не емес. Ондай бір жетістік жоқ, бірақ. Бос уақытта CS:GO ойнайсың, басқа? Бос уақытта CS:GO ойнаймын, бос емес уақытымда CS:GO ойнамаймын. Уақытым көбісі сонымен кете ме? Көбісі емес, енді ну, мен үшін айтайын ба? Шынымен көп негізі. 6 сағат кетеді ғой примерно. 6 сағат кетеді. Сол CS:GO ойнауға. Даже 8 сағат кетеді. Демалыс уақытында ертең істейтін ештеңе жоқ. Бір демалыс деген кезде бір 10 сағат, 8 сағат ойнап қайтамын ғой. Қатты ойнаймын мен сондай. Игроманмын негізі. Задрот, братан. Читер. Читер. Чорт. Инстаграмда күнде неше сағат отырасың? Инстаграмда өте көп отырмын, братан. Мен сторис түсіремін. Вайн түсіремін. Соларды салатын кезде кіремін. И менің достарым, бауырыларым не жазып жатыр екен деп директті бір оқып шығам. Мен жауап бере алмай қалам, кейбіреуіне ренжіт шығар енді. Дей жауап бермейсің деп. Бүкіл блогерлердің несі кемшілігі сол. Жауап бере алмайды, өткені көптеген достар жазады. Бірақ жауап береді ол жігіттер, блогерлер. Сосын комментарий оқиым деген сияқты. Сол күнде неше сағат дедің примерно? Мен айтайын ба, сол жолдас бауырларымның ше стористерін вообще көрмейді екен, братан. Үйде команданың жігіттер көрсетеді, түсіріп жатқанда білесің ғой, осыны қазір сториске салады, братан деп. Ал былай көрмейді екен стористерін, прикинь. Бір арасында ғана байқамай басылып кетіп деп бүйтіп жалғастырып көріп кететінім бар, бірақ өйтіп қатты не қылмайды екен. Инстаграмда көп отырмын, братан. Өзіңде ұнамайтын үш қасиетің қандай? Менде ұйқымды реттей алмай жүрмін әлі. Ұйқыдан өте қатты проблема негізі. Ер жігіттің ең бірінші жауы ол ұйқы. Мен сол жауыммен әлі күресіп келе жатырмын. Мен жеңемін ше, бір күн ше. Бір күн жеңемін, братан, мен серьез айтамын. Мен просто бүгін жаңағыдай ғой келтіріп алайын деген режим бар. Одан кейін? Одан кейін екінші минусым, тез қызбалыққа салынамын, бірақ тез басыламын. Мысалы біреумен ұрысып қалсам, жынды ұқсап төбелесіп кете салатыным бар. Не деймін да, көте деймін да, қырылып кетемін андай. Дым, сөзге жоқсың ғой, короче. Е, сен не атак дейтіндей не атакта тұрасың ба не дейтін бауырлар болады ғой енді. Дым дей алмаймын ғой, братан ше. Е, шаңыраққа қараса деп атады ғой. Дым, короче, сөзге жоқпын, братан. Өзімді алып шыға алмаймын. Сөйтемін да төбелесіп кетемін, братан. Мен вообще сөзге жоқпын ше. Жаман жерім ұрыса алмаймын мен адамдармен. Мен андай қойсай болды жетер дегенде мен басқаша жеткіземін, кәдімгі. Бірақ артынша кешірім сұраймын. Мен жай түсіндіре алмаймын. Кім қоя қойшы бауырым деп айта алмаймын. Қойса ей! Үшінші қасиетің қандай? Үшінші қасиетім өзіме ұнамайтын қасиет. Прикинь, адам іздемеймін ғой, братан. Неге өйтіп жаралғанын білмеймін. Мысалы мен бірақ жаным ашып тұрады. Мысалы менің досым болады, қоясың, досым болады. И мысалы досым хабарласпай кетсе, мен оған хабарласпаймын, братан, прикинь. Аза, өзің жайдарман ойнадың. Иә. Жайдарман қазір көресің ба? Жайдарман қазір көрем. Арасында ғана, бірақ баяғыдай жайдарман болады, КВН болады бүгін. Е-е! Жоқ, ондай жоқ, братан, қазір. Өйткені YouTube-та шықса көресің, шықпаса көрмейсің. Иә. Балдар көріп жатса, ей, көрейік та бірге деп балды тетеміз. Өйткені бізде КВН-шікпіз ғой. Бірақ мен КВН-ді ондай қатты көрмеймін, мен КВН-нен гөрі кино қатты көремін, братан. Кино. Кино жайлы көп әңгіме болды, бізге кеңес бере аласың ба, қандай кинолар көруіміз керек? Топ 3 кино. Жоқ, мен киноны көрмей қойыңыздар, братан. Мен кеттік. Айта берейін ба, өзімнің ең сүйікті. Жоқ, сіздерге ұсынатын киноны айтайын, бірақ егер сіздер істеп жатқан нәрселеріңіз дұрыс болмай жатса, өмірде аяғыңыз қайта-қайта шалынып, бірақ сіз тұрып алдыға жүріп келе жатсаңыз, сізге «Погоня за счастьем» деген киноны ұсынамын. Өте мотивацияға толы керемет туынды. Уилл Смит Джейден Смитпен, яғни баласымен бірге ойнайды. Көріңіздер, сіздерге ұнайды, маған рахмет айтасыздар, оқасы жоқ. Екінші кино, үш кино ғой, ұстадым. Екінші кино «Тинейджер на миллион» деген кино бар.
Ол да тоже мотивацияға толы кино. Үшінші кином менің Old Boy деген көрсеңізші. Қатыгіз кино болса, Old Boy деген кино көріңіз. Мен негіз қатыгіз киноларды көрдім, братан. Атыс шабыс, боевик деген сияқты кинолары. Қатты көрдім. YouTube-та кімдерді көресің? Не көресің? YouTube-та мен UFC көремін, M1 көремін, Бой без правил көремін, сосын мен не көремін? Привидение туралы бар ғой. Масленников. Елестер туралы. Масленниковты арнасында көріп тұрамын. Елестер туралы көремін, инопланетяндар туралы, адамзатқа осы Қазақстанға қатты жоқ нәрселер көремін, ондай ше. Үшеген күткен адам ғой, братан. Серьез айтамын. Осы уақытқа дейін қандай жұмыстар жасадың? Осы уақытқа дейін істеген жұмыстарым ба, салаларым? Мен ең бірінші істеген жұмысым, мен билеп жүрдім ғой. Билеп жүргенде тойға би мен команда алып шығатын тұғым, команданы биге дайындайтын тұғым. Ол нешінші класса? Ол 7 мен 6 мен 7-ші класса, братан. Мынандай билер билейтін тұғым. Робот. Вуаля. Я робот билер. Осындай билер билеп жүрдім де, кейін биіне істеп жүрдім де, сонымен стройкаға кетіп қалдым. 9-ші класста стройкада жұмыс істедім. 5 этажда этаж үйдің подвалын, крышасын бәрін жауып, енді өте қара жұмыстар болады ғой, істедік онда. Бірақ ақшамызды бермей қойды, өкінішке орай сол кезде. Каникулының 3 айы кетті ғой, братан, ойлашы. 3 ай демалуым керек еді, футбол ойнау керек еді сол кезде бар ғой. Не үшін бермеді? Алдап кетті, братан. Короче, бүйтті ғой. Сендер жассыңдар, анау-мынау деген сияқты келтіріп, кейін ақшамызды бермей жоқ болып кетіп, өтірік мынау менің үйім деп, ол басқа үйде тұрады екен, оказывается. Сөйтіп алданып қалдық, одан кейін барып мен сөйтіп стройкада жүрген кезде бір официант досым бар тұғын, мен официантта жұмыс істеп жүрген досым, үстіне қараймын тап таза да, біздің үстіміз андай подвалдың іші шығып кеткен, короче әк, мына жеріміз әк, короче көршілермен қырғын күнде. Сөйтіп официант досымды көрдім, қызық кеттім жұмысына, тамақ жеп жүрмін дейді ресторанда ше. Бізде әбет деген қиын ғой, братан, еще ақша берген жоқ әлі бізге ол кезде. Давай мен официант боламын ше, қанша аласың? Нормально жетеді күніне 3 мың теңге. Давай жұмыс істеп көрейін деп жүрген кезде, біраз істедім официанттың өзін. 10-ші класс официант болып жұмыс істеп жүрдім да. Официант болып істеп жүрген кезде операторларды көремін, братан. Камераға келеді, мен обслужка жасаймын. Операторлар келеді, примерно 2-де жұмысты бастаймыз ғой біз. Түнгі 1-лерде 2-де шығамыз. 12 сағат. Операторлар келеді да, бір 2-3 сағат түсіреді да. 4 сағат түсіретін мақұл. Түсіреді, кетіп қалады. Қанша аласың десем, 30 мың теңге там. Сондай ақ дейді. Сондай ақ па, мен емайы ойлашы, братан, 12 сағаттан 3 мың теңге, 2 мың теңге шүкір, бірақ ше тау жүрмін ғой. Бірақ мен сен сияқты таққым келеді, давай қай жақта жұмыс істесем болады. Осыған келсе осыған оператор болып кеттім, братан. Той түсіріп жүремін, братан, прикинь. Той түсіріп жүремін да, бір кезде тамадаларды көремін ғой. Тамадалар той жүргізіп жатыр ғой, братан. Бір ойын ойнатады да, өтірік ойын ойнатады да, билетеді да, арасынан тілектерді қосып жүреді да, өзі қайда кешеді да, ал батаймен аяқтайық деп бір-екі ақ сөз айтады, братан. Оған да білім керек негізі, ол мен оңай айтып тұрмын, білім керек, кітап оқу керек. Сөйтіп тамадалар қанша аласыз десем, примерно 200 мың теңге, бері кетсе бір 80-100 аламын. 2 сағатта ма, емай, иә 2 сағатта осындай тамада боламын мен, братан. Мен университетке бардым, жайдарман ойнап жүрдім, тамада болу үшін не істеу керек? Микрофон ұстай білуім керек. КВН ойнап жүремін ғой, братан, тамада боламын мен, ақша табамын деп ше. Ақша табамын деп жүрген кезде, КВН ойнап жүрген кезде, прикинь, секаларды көремін ғой. Тамадаларға қарағанда секалар көп ақша табады екен, братан. Содан кейін сөйтіп вайнер болып кеттім ғой, братан. Жақсы. Бізді көріп отқан жастарға қандай кеңес бересің? Мені көріп отқан менің інілеріме, қарындастарыма, егер сіз мені көріп отсаңыз, сіздер көріп отсаңыздар, мен айтайын, кішкентай бол, жас болсам да, әйтеуір менің де бір 22 жылда түйгенім бар, соны айтайын. Біріншіден, ата-аналарыңыздан артық ешкім жоқ, ата-аналарыңыз үшін бірдеңе істеп кетіңіздер өмірде, ата-аналарыңыз разы болсын сіздерге. Екіншіден, ешкімнің алажымын аттамаңыздар, сізге 10 есе болып келеді, 100 есе болып келеді, құдай сақтасын ше. Ешкімнің алажымын алдамаңыздар, ұрламаңыздар, өтірік айтпаңыздар. Үшінші айтарым, сынбаңыздар. Мақсат, арман қойдыңыздар ма, сіздерге жете алмайсың, қой, қой киносын десе, қой ғарышкерін десе де, алдыға жүре беріңіз. Сіздің туысқандарыңыз, сіздің ата-анаңыз, сіздің туған ағаңыз сізге қарсы шығуы мүмкін, сізді бүйтіп ұстап қалуы мүмкін бүйтіп деп сізге ойлаймын.
Бірақ сіз сынбаңыз. Ертең ол кісілерге қайта сіздер дәлелдеңіздер. Менің келе жатқан жолым дұрыс. Мен осы жыл жолда сізге мен көлік алып берем, осы жолда мен сіздерге үй салып берем, аға мен сізге ең қымбат машина алып берем деген сияқты цель қойып, өз-өздеріңізге қайта дәлелдеңіздер. Маған үй қарсы болып жатыр, маған осындай деген әңгіме болмау керек. Осы үш нәрсені айтқым келеді. Мен қолымнан келмейді деген тема вообще айтпаңыздар. Өлтірсем, өлтіремін. Аза, қызың бар? Қызым бар, е. Серьезді ме бәрі? Е, братан, не серьезді негізінде? Мен ол қызды просто пайдаланып жүрмін осы кезде. Қаным, братан, серьезді болады да, братан. Сізде бір түрлі сұрақ қой, десе. Серьезін жүріп атырмыз. Біздің ата-аналарымыз бізге ақ батасын берген. Қызың ата-анасын мен сұрап алып кеттім. Қыздарыңызды бере тұрыңыздаршы. Ойнап айтам, братан. Көп нәрсе ойнап айтатын болған мен соңғы кезде. Жоқ, бізге шынымен де ақ батасын берді. Ештеңе білдірмеңдер. Давайте ақша жинаңдар. Біз айттық, біз түсіндірдік. Мен түсіндірдім. Мен той жасағым келмейді дедім. Той жасамаймыз. Давай мен лучше тойдың орнына мен үй салайын, құдай қаласа. Сіздердің қыздарыңыз бен менің ата-аналарымыз бірге тұрайық сосын. Сонда цель қойдым. Бірақ жер алдым, құдай Аллаға шүкір, әйтеуір шүкір. Әйтеуір еңбек етсең, Алла Тағала сенің еңбегіңді жерге қалдырмайды. Мен бірақ кейде бұзылып кетемін ғой мен, братан. Мен бар ғой, Адигіз бет рекламы істедім ғой, братан. Өте қате ғой, братан. Ұялым. Байтке әмші. Мен бірақ қатемді жәйме жөндеп келе жатырмын, ол рекламаларды алмайтын болып жатырмын. Әйтеуір қазір соңғы кезде жақсы бала болып жүрмін мен. Аза, адаммен танысқанда ең бірінші неге мән бересің? Адаммен танысқан кезде мен адамның киіміне қараймын, братан. Адамның киім ішіндегі адамға қараймын. Егер ол адамды сыйлап тұрса, кіші пейіл болса, ол адам қарапайым болса, өзімшілдігі жоқ болса, ол менің адамым, менің араласатын адамым. Біз араласуымыз керек, родной. Вот сондай адам, братан, мен үшін. Ал там. Там мен осындайын баласымын ғой. Мен наның родноймын ғой, братан. Танисың мана жігітті, мен соның классасымын ғой. Оның жетістігінің саған не қатысы бар, брат? Айтшы. Сен өзің жетістікке жетсей. Жетістікке жеттің ба, өйтіп шірем бе? Я ма? Десең. Ну, сондай қарапайым жігіттердің атам, қарапайым қыздарды, қарапайым жігіттерді. Мен как будто командасында бүкіл жігіт сондай, братан. Өте қарапайым, мен жақсы көремін әрқайсысының орны әртүрлі, братан. Сегізіміздің мінезіміз сегіз түрлі ғой. Кәдімгі сегіз мінез ғой, братан. Бірақ кәдімгі деген татуымызға шүкір. Бөлініп кетпесек мен содан қорқамын, братан. Осылай жүре берсек екен мәңгі бақи балаларымыз араласса екен деп тілеймін. Сол. Аза, сен үшін жақындарыңнан өзіңнің қызыңнан басқа топ үш әйел адамы. Тамирис. Әлия. Әлия Молдағұлы. Әлия Молдағұлы. Мәншік Мәметов. Ер адамдарын айта аласың ба? Қадырбаев. Азамат, өзіңді 5 жылдан кейін қалай көресің? 5 жылдан кейін ба? 27 жаста көремін ғой. Да, арман мақсат па, братан? Арман мақсат болса, өзімді шынымды айтайын ба? Енді армандау тегін ғой, братан. Мен өзімді успешный көремін. Шынымен де бір жетістікке жеткен. Өзінің үйі бар, отбасы бар. Бала шағасы бар. Жақсылық істеп жатыр, мешіт салып жатыр. Сондай бір жақсы азамат ретінде өзімді елестетемін 5 жылдан кейін. Сол. Болды, артық ештеңе айта алмаймын. Прикол жоқ, артық. Аза, ұйықтар алдында қандай тақырыпта ойланасың? Ұйықтар алдында? Ертең кеш тұрмасам екен деймін. Болды. Мен кеш тұрсам болды, жұмыста қалады уже. Азынан бастап жұмыс істемегеннен кейін. Бәрі далбаса бар қарай, кешке сем түстесем деген жұмыстың бәрі. Үлгермейсің өйткені. Сол немен ұйықтаймын, еще мен армандарымды бір есіме түсіріп аламын. Мен ол армандарымды YouTube-тан көремін. Визуализация дейді ғой. Бір көремін да, соны түсімде көргім келеді еще әрі қарай. Сөйтіп ұйықтаймын. Арман бар. Сен үшін кім әлде не қымбат? Мен үшін жақындарым өте қымбат негізі. Мен осы карьерамды, бұл да кішігірім карьера ғой, братан. Мақтанып тұрған жоқпын, бұл кішігірім карьера. Мен бұл карьерамды жақындарым үшін өсіргім келеді, жоғарыға көтергім келеді. Жағдай ғой, жақындарымның жағдайын істегім келеді. Жақындарым менің айналам мәз болып жүрсе болды, братан. Негізі мен сондай адаммын негізі. Мен мысалы
айналам жарқырап жайнап жүрсе, олардың энергиясы маған прямой ше. Мен де жарқырап жайнап, о, мен осыларға осындай сеп беріп жатырмын. Мен бақыт жаным, значит. Мен шыменде бақытым. Ал егер де олар мұңайып жүрсе, оның бір деңгейі дұрыс болмай жатса, бәріне мен кінәлім. Мен сөйтіп қабылдаймын. Мен кінәлімін. Мен неге оған көмектесе алмадым? Мен неге оған бір септігімді тигізе алмадым деген сияқты ойлар болады. Мен өз-өзімді жиім де, айналадағы адамдар маған әсер етеді. Азамат, осы күнге дейін жеткен басты жетістігің қандай? Осылар, братан, бас жетістіктер. Өріш, братан, мен кезінде кім болдым, официант болып жүрдім, камера түсіріп жүрдім да. Мен осы жетістігім, негізі, неге осын жетістікте отырмын, өйткені сіз мені сұхбат аласыз, братан. Неге сіз мені сұхбат аласыз, братан, значит, мен бір еңбегім болғаным да, кезінде. Мен еңбегім бар, мені шақырып, маған менен сұхбат алатындай адам болсам, мен жетістігім, братан, осы. Жақсы айттың. Кішкентай кезімде қандай жұлдызбен фотоға түсуді армандадың? Асылхан Дүкенбаев, Көйіншік ағам. Қорқыт? Не қорқытта? Кейін кәдімгі інілер болып кеттік қой. Мен қатты армандайтын тұғым. КВН көремін, осы жігіттермен суретке түссем екен, жақсы күлдіртеді. Ол кезде нешінші класс? 5, 6, 4 класстар ғой. Ағаларымыз жыртып жатыр ол кезде. КВН-нің дәуірі солардың кезі ғой. Асылхан Дүкенбаев сол баяғы қорқыт құрамасы. Аралас назовдардың кезінде кәдімгі жырттым, солардың барлығын суретке түскім келетін тұғын. Соларды өмірде көрген кезде, әлі күнге дейін мен қатты сыйлап тұрамын, оларды көрген кезде аяқ-қолым дірілеп тұрады кәдімгі. Өйткені солардың жүрген жолымен жүрамадық енді, бірақ тиіп-тиіп жүрдік та солардың несі. Өте қиын жолымен жүрді ол кісілерді негізі. Еңбегі көп, сондықтан да оларды мен кәдімгі суретке түскім келетін тұғын. Қазір сұрақ қоямын, екі жауабы болады, біреуін ғана таңдайсың. Кестік па? Иә. Алматы ма? Қызылорда ма? Қызылорда. Хабиб па, Макгрегор ма? Хабиб, әрине. Роналдо ма, Месси ма? Роналдо. Кино ма, сериал ма? Кино. Инстаграм ба, Ютуб па? Қазір уже Ютуб болып келе жатыр, өйткені Ютубқа мен ойымның барлығы. Мен бір екі ақ жауап па? Ютуб. Ақыл тип болды. Жоқ, түсіндіріп кетсең болады, не үшін Ютуб екен? Мен Инстаграмға сыйдыра алмай жатқан дүниелерді біз Ютубқа сыйдырып жатырмыз, құрметті достар. Сондықтан да Ютуб біз үшін өте үлкен жол ашып, біздің командамыздың ауызбіршілігін нығайтып жатыр Ютуб. Сол үшін Ютубты бірінші орынға қоямын. Инстаграм біздің тек танысуымызға ғана септігін тигізді, Ютуб команда болып кетуімізге септігін тигізіп жатыр әрі қарай. Samsung па, iPhone ба? iPhone. Төреғали Төреәлі ма, Қайрат Нұртас па? Деп. Қайрат Нұртас әрине, өткені Қайрат ағам ғой, басында поддержкасын берген. Төреғали ағам да менімен вайнға түсті, прикинь. Төреғали ағамен вайнға түстім ғой, ұқық деп жатыр. Айтам, ұқық десе де айтам. Айтам. Төреғали ағамыз Қызылордада бір Фомен деген магазинге келеді. Сөйтіп бір кезде Төреғали ағам киініп жатыр да, мен ол кезде ол магазинме контрактым бар, вайн түсіремін, рекламасын жүргіземін. Сәкең бүйтіп киініп тұрды да Төреғали ағам. Футболкасын киді, айнадан бүйтіп, айнадан мені қарады да, артта отқан. Че там інім вайн түсіріп жамадық па деді ғой. Йомай, ана сөз Төреғали мен вайн сүретін мүмкіндік өз айтып тұр ма не? Йо, десем деп. Болса бір не бар, бір 10 минутта сүріп тастайтын не бар? Йо, деп 5 минут йо дедім ғой, короче. 5 минут йо, іштей болып отыр бірақ оның бәрі. Сүртсек, братан, деп мына жақта өзінше несің ғой? Сүртсек, братан, давай, давай, бірақ ішінен йо. 5 минут қалған кезде, бір 1 минут қалған кезде бірдеңе шығардым ғой. Кейін көрсеңіздер болады, неде мен парақшамда тұр, Төреғали ағамыз обложкада тұр. Қалайсың ғой? Қалай жүрді? Сонымен достар, сұхбаттың соңында конкурс, конкурстың шарттары оп-оңай, каналға тіркелу керек. Айтпақшы, конкурс демекші мен кезінде бір 30-тың машинесін ойнатқан болатынымды, соны аударып алған тұғым мен. Сондай бір. Иә, мен оны естігем. Сондай бір жағдай болды. Саған? Соны әлі сұрайды, кезінде сондай бір машинаң бар еді, ойнатып жатырған, сол қайда кетіп қалды деген сияқты сұрақтар қойып жатады. Ол қайда кетті? Ол машинаны мен аударып алдым. Аударып алғанда мен ол кезде машина айдау білмеймін. Ол кезде лотерея. Қазір 35. Билет сатып алады? Билет сатып алады. И сол билетті айналдыру арқылы ол машина жеңіп алуы мүмкін да ол кісі. Қазір запрет беріп тастады ол заңға. Сол заң бар кезде осыдан примерно ровно бір жыл бұрын, братан. Ровно бір жыл бұрын мен бір көлік ойнаттым. Ақ Туаректі ойнаттым. Фольксваген Туарек. Ол кімдікі? Ол саған өзі хабарласты ма?
өзі хабарласты, сені мен таңдап тұрмын, осындай, ол кісі звондады да, мақтады енді. Сенің ойлатқаныңды қалайын бір деген. Мен айттым оған, братан, мен өмірімде 30 өткізіп көрмегім. Мен білмеймін 30 өткізуді. Бір деңе деп отырым, костюм ақша салып жүрмін уже. Неше теңге салып жүрдің? 800 теңге салып жүрдім, пока что жартысын кейін аударамын деп. Келгеннен кейін. Оның мақсаты, яғни сенің оқырмандарыңа өзінің Volkswagen Touareg-ін ойнатып, ол да пайда көрсе келіп тұр енді. Сосын мен, жоқ, братан, мен вообще 30-ті ұйымдастырып көрген жоқпын деген кезде 800 теңге түседі Каспиге. Еле бір рет ойнатсаң қалай болады екен дедім. Құнық беттің ақша, братан, ше. Қателік сол кездегі менде қателік, содан басталды менде көп нәрселер. Алматыға келдім, үй жалдап, не қылып жүрдім да, Touareg-ті ойната бастаған кезде Қызылордадан қонақ балдар келді. Сөйтіп бір жолдас бала машинаны айдайды, мен қазір артында отырам, сиденьенің артында. Сол кезде бауға барып машинаның рекламасын түсірейін деп отырған кезде клиенттің машинасын барып КамАЗ-дың астына барып кіреді ғой, братан. ВАЗ ше, баяғы ескі ше, газ ба, не дейді? Иә. Артына кіреді. КамАЗ-дың арты мына жерде тұр ғой, братан, ойлашы, мына жерде тұр ғой. Байнам. Мен айтайын ба, қандай күйде болдым, біреудің машинасы, братан, ойлашы. Еще оның алған ақшаларына мен мына жақтағы проблемаларым жоқ тұсам. Қызылордадағы кәсіптердің проблемасы. Косяққа кірдім ғой, братан. Сол косяқтан, братан, мен айтайын ба, қашан шықтым? Машинаның құнын өзі қымбат тұрады, братан. Машинаның ақшасын қайтарып бердім. Маған берген ақшаны тағы қайтарып бердім. Халықтың билетін ақшасын ол қайтарып берді, ол жігіт. Қайтарып берді. Сонымен осындай проблемадан... Неше мың теңге, неше миллион теңге. Сол косяктардан ғой, братан, мен көп не қып кеткен, что-то бір инстаграмда жоқ болып кеткен кездерім болды. Сонымен, достар, әр сұхбаттың соңында бізде конкурс бар. Конкурстың шарттары. Және де конкурсының шарттары мынадай: подписка жасайсыздар осы бүкіл арнасына, лайк басасыздар осы видеоның астына, және де қоңырау шам басып қойыңыздар. Жаңадан шыққан видеоларды ұмытып кетпеңіздер. Көріп тұрыңыздар. Сұрақ мынандай: сіздер интервью барысында бүгінгі келген қонағымыз Азамат Тұрсынбайдың CSGO ойнайтын білдіңіздер. Иә. CSGO-да қандай никнейммен ойнайды? Кім бірінші табады, соған сыйлық. Қандай? Егер де сіздер дұрыс тапсаңыздар, мен Ерекеңе өзім сыйлығын беремін. Ерекең осы сіздерге беретін болады. Қандай сыйлық? Мысалы, өзім беремін, лично өзім атынан. Өзің атынан қандай сыйлық бересің? Мен наушник пен мышка беремін. Наушник пен мышка. Наушник пен игровой HyperX наушнигін беремін. Сосын мышканы білмеймін, қандай мышка. HyperX ол енді бренд қой, иә. Егер де мен қандай никте ойнайтынымды тапсаңыздар. Егер де сіздер Азамат Тұрсынбай қандай никте CSGO ойнайды, тапқан адамға Азаматтың атынан HyperX наушник және мышка. Бүгін бізде қонақта болған Азамат Тұрсынбай. Аза, көп-көп рахмет саған. Рахмет, Ереке, дай болса. Сәттілік баршаңызға. Рахмет сіздерге, көрермендер.